Осы Бас Қазақстан облысына қарасты Бөрлі ауданында 5 елді мекен тасқын сумен арпалысып жатыр. Аудандағы Шығырлау және Жайық өзендеріндегі су деңгейі көтеріледі деген болжам бар. Сондықтан 350-ден астам тұрғын қауіпсіз аймаққа көшірілген. Өңірде құтқарушылар күшейтілген режимде жұмыс істеп жатыр. Зардап шеккендерге қандай көмек көрсетіліп жатыр? Олардың жағдайы қалай? Үйсіз, малсыз қалғандарға өтемақы төлене ме? Бөрлі ауданының әкімі Еркебұлан Ихсановпен сұхбаттасқан едік. Назарларыңызға ұсынамыз. Қала және ауыл тұрғындарының бизнес өкілдерінің демеушілердің арқасында алғашқы қажетті азық-түлік, дәрі-дәрмек, киім-кешек, шаруашылық тауарлары мен төсек орын жабдықтары берілді. Пункттерде барлық қажетті жағдай жасалған және тәулік бойы кезекшілік ұйымдастырылған. Шығындарды есептеу жөніндегі аудандық арнайы комиссия құрылды. Зардап шеккен тұрғындарға әр міндетті түрде өтемақы және жәрдемақы төленетін болады.